16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ілім алудағы табысқа жетудің негізі зерделей білу және сұрақ сұрау. Көп ізденсек те, көп кітап ақтарсақ та, көп жағдайда оны қолдана алмайды екенбіз. Ал сұрақ қоюды әдетке айналдырмайынша білім ала алмаймыз. Біз кірген әрбір тақырыпта түсініксіз нәрселер болады. Сұрақ қоймайтын кісі не тақырыпты түсінбейді, не болмаса қате түсінеді. Білім қазына, ал оның кілті сұрақ қою деген хадистің өзі көп нәрсені аңғартып тұрғандай. Сұрау бұл шариғат бойынша бар нәрсе, бізде рұқсат етілген. Құран-ы Кәрімде мынандай аят бар жаңағы. Білмесеңдер, білім егесінен сұраңдар дейді. Бұл жерде біз сұрау үшін бірінші, бұл аяттың мағынасына қарасақ, білетін адамнан барып сұрауымыз керек. Ол сіздің сұрағыңызға жауап беретіндігіне көзіңіз жететін болса, сол кезде барып сұрасаңыз болады. Ал енді біздің шариғатта ежелден бұл нәрсе, яғни дініміз негізі сұрақпен келген. Өйткені Құранның аяттарының түсуіндегі негізгі принциптер осы сұрақ қойылу арқылы болды. Пайғамбарымыздан келіп қандай да бір мәселені сұраған кезде, сол мәселеге байланысты пайғамбарымызға Алла Тағала аяттар түсірді. Сұрақ әдебі дейтін болады шариғатымызда. Сол сұрақ әдебін деп біз шариғаттан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның өмір тарихында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам қандай сұрақтар қойылды, ол сұрақтарға қалай жауап берілді. Және сол сияқты қазіргі ғұламаларымызда, ислам ғалымдарымыз осы шариғат арнайы бөлімдер ашып, осы сұрауға жауапты, қандай сұрақ сұрауға болады, олардан жауап қалай беріледі, ұстаз бен шәкірттің арасындағы сұрақ, отбасындағы бір-біріне деген қарым-қатынастардағы сұрақ деген сияқты мәселелерді талқылап, арнайы кітаптар жазыпты, кетіп жатыр. Білімсіздіктің емі сұрақ қою. Алғашқы мұсылмандар жақсы сұрақ білімнің тең жартысы деп айтып кеткен. Тұжырымды қойылған сұраққа қарап, тәжірибелі ұстаз шәкіртінің тақырыпты қаншалықты жақсы түсінгендігін ұғына алады. Яғни, дұрыс сұрай білген пенденің алдынан білім есігі ашылады. Әр нәрсені қалай болса да бет алды сұрау ол әдепсіздік. Сұрақты мәнді мағынасы бар сұрақ сұрау. Сұрағанда да сол елге, халыққа өзіне пайдалы бір сұрақ сұрау. Бос сұрақ сұрау ол сол жағы кісінің өзінің уақытында да және де сол жердегі жамағаттың уақытында исрап етеді екен. Құран Кәрімде ол исрап жайында исрап етушілерді Алла сүймейді деген аят бар. Сұрақ сұрағанда да сол білім иелерінен сұрақ сұрау. Кез келген адамнан сұрамау. Сол сұрақтың, сол ілімнің, сол білімнің егесі болған білімді адамдардан сұрау. Дұрыс сұрақ қоя білу. Пайдалы болған нәрсені ғана сұраған жөн. Кейбіреулер өзіне еш пайдасы болмаған сұрақтар қойып жатады. Шайтанның әйелі бар ма? Немесе Құранда айтылған үңгірдегі иттің түртісі қандай деген сияқты түкке пайдасыз сауалдарды ұстазға қойып жатады. Мұндайдан бойымызды аулақ салуымыз қажет. Сұрақты көп ету, көп қою негізі дұрыс емес шариғатта. Өйткені ол жаңағы адамның мазасын алу, беймаз уақытта сұрақ қою, болмаса жаңағы әртүрлі сұрақтар бар. Жаңағы Құранның аяттары түскен, сол түскен аяттарды басқалай бір неше түрлі бір мақсаттармен қою бұл дұрыс емес. Ал енді кейбір иманға зиян келтіретін сұрақтар да бар. Мысалы, көп қою арқылы адам діннен де шығуы мүмкін, ол сұрақтарды қою. Өйткені ол адам сұрақ қойғанын міндетті түрде жүрегіне күмән түседі. Ол күмән түскеннен күмән үлкейеді, үлкейгеннен діннен де шығуы мүмкін. Алғашқы мұсылмандар. Хадис ілімінің ұлы маманы Ибн Шихаб аз-Зухридің дәрістері туралы баяндалған деректер бар. Яғни, ол кісінің дәрісінде ұстаз бен шәкірт үнемі бір-біріне сұрақтар қойып отырған. Сондай-ақ, өзге де көптеген ғалымдардың дәрістері диалог түрінде өтетін болған. Шәкірттер сұрақ қойып, ал білімді шейх оларға жауап берген. Ислам тарихының алғашқы ғасырларында білім осылай алынған еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам Абу Хурайрадан жеткен хадисте айтады: «Мә нәхайту манху фәштәнибу». Мен сендерді неден тиятын болсам, содан тиыңдар. «Уәмә әмәртухум бихи фәту минху мәстатахтум».
егер сендерге бір нәрсені бұйырсам, бір нәрсені әмір етсем, орында деп бұйырсам, оны шамаларың жеткенше орындаңдар дейді. Енді сол хадистің жалғасында айтады: «Иннама ахлякан насу мин касрати суали мухтилаху анбияихим» дейді. Расында адамдардың көпшілігі дейді, нені пайғамбарларды өлтіру арқылы және орынсыз көп сұрақтарды сұрау арқылы құрдымға кеткен еді дейді адамдардың көпшілігі. Яғни кезінде үмметтер болды, Аллах тағала оларды қарайтын болсақ, Нұх алейхиссаламның қауымы, сол сияқты Лұт алейхиссаламның қауымы, қаншама қауымдарын, пайғамбарлардың қауымдарын Аллах тағала жойып жібергендігін көреміз. А соларға негізгі себеп болған, бірінші пайғамбарларды өлтіру арқылы дейді, және орынсыз сұрақтардың қоюымен дейді. Өйткені қазақта да сөз бар: «Орынсыз сұрақ орға жығады» дейді. Шәкіртінің пікірімен санасу. Сұраққа жауап беруші кісіге қойылатын талаптардың да өзіндік әдептері бар. Мұны да біз алғашқы мұсылмандардың өмірінен байқаймыз. Яғни, үлкен шейхтардың өзі алдына келіп сұрақ қойған тәлімгердің пікірімен санасып отырған. Мәселен, сенің өзіңнің пікірің қандай деп сол сұрақты қоюшының ойын білген. Сұрақ сұрағанда жауап беруші адам сол сұрап жатқан адамды толыққанды қанағаттандыру, яғни толыққанды сұрағына жауап беру. Сол адамға жаңағы Құран аяттарымен, пайғамбарымыздың хадистерімен, ғұламаларымыздың сол аят хадистерге деген көзқарастарын берген пәтуәлерімен дұрыс жауап беретін болсақ, ол адам сол сұрақтарына қанағат алып, ары қарай сол жауаптарына амал етіп, жақсылыққа, жақсы жолға түсіп, сол жақсы жолмен жүріп, амалдарын көбейтіп, жақсылыққа деген ұмтылысын көбейтетін болса, сол бұл нұр үстіне нұр болады екен. Ей иман келтіргендер, дейді, сендерге жаман болатын нәрсені қайтадан қайталап сұрай бермеңдер дейді. Яғни өздеріңе жаман болатын нәрсені. Қазірде қоғамымызда байқап жатамыз ғой. Ғалымдарымыз оны анықтап көрсетіп өткен мәселелерді де артына қазбалап, мынау былай деп айтады, анау былай деп айтады деп сұрай береді де. Ол көп сұрақ, жаңағы хадис айтып кеткеніміздей, бізді құрдымға кетеді. Бір мәселені сұрадыңыз, білдіңіз ба? Болды. Өйткені егер бір мәселеде білмей қалсаңыз, онда Аллах тағала Құран Кәрімде айтып жатыр. Не дейді? Я айюхаллазина аману, ей иман келтіргендер, фасалу ахла зикру ин кунтум ла таалямун. Білім иелерінен сұраңдар, егер оны білмейсіңдер, дейді. Пайдалы сұрақ түрлері. Оқу барысында түрлі сұрақтар туындап жатады. Солардың ең кеңінен тарағаны сұраушының өзі білмейтін немесе ұмытқан мәселелерін сұрауы. Екіншіден, сұраушының өзі бұрыннан білетін, бірақ дұрыс жауабына күмәнданып жүрген мәселелерді сұрауы. Білім ол қазына дейді. Ол қазынаның кілті ол сұрақ дейді. Мен сұрақ сұрап үйренеміз. Сәләф ғалымдары бізге мына нәрсені үйреткен. Жаман сұрақ қоймауға, жақсы сұрақ ол діннің жартысы деп айтқан сәләф ғалымдары. Ал сұрақты жаңағы дұрыс емес сұрақтарды қоюға олар ұнатпаған ол нәрсені. Ал енді ақида мәселесіне тоқталсақ, діни мәселеде терминдік ақида мәселесіне тоқталатын болсақ, ол кезде біздің жүрегімізде бір күмән болатын болса, бір мәселе болатын болса, оны дереу адамдардан сұрап анықтауға білуге тырысуымыз керек. Өйткені ол күмән біздің ақыретімізге зиян келтіреді. Ол жүректе қалмау керек. Ондай сұрақтар болатын болса, білетін сол ақида мамандарына барып жолығып сұрап біліп алғанымыз абзал болады. Мүджәддәлә сүресінде келеді: «Ей иман еткендер, егер пайғамбарға жолыққыларың келсе, садақа беріңдер» дейді. Бұл аяттың түсуі дейді тәпсірінде. Пайғамбарымызға оңды соңды болатын және болмайтын мәселелермен келіп көп сұрақ қою беру арқылы, көп сұрақтардың келуі арқылы пайғамбарымызға жолығудың несін, шекарасын өлшеу. Берілу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жағдайын орнына келтіру үшін Аллах тағала осы. Яғни көп адам кеп садақа беріп жол қалмайды да. Яғни орынды ету. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға жолығу үшін Аллах тағала бұл нені аятты түсірді. Кейін ғалымдар айтады, бұл аят үкімін жойды дейді. Яғни мансұқ болған аяттардың қатарынан дейді. Сұрақты көбейтудің зияны. Білім иесіне қисынсыз сұрақ қою дұрыс емес. Табиғатта жоқ затты немесе пайдасыз нәрсені сұрамау керек. Хадистерде баяндалғандай, Мекке мүшриктері пайғамбарға оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, білсең айтшы, менің інгенім қайда жоғалып кетті деген сияқты сұрақтарды қойып келемеж дейтін болған. Алайда олар бұл сұрақтар арқылы
Алла елшісінің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, сағын сындыра алмады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі кезінде адамдардың сұрағын талқылау үшін өзі мінберде отырып, сахабалар одан сұрақ сұрайтын. Сол кезінде бір кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға бір орынсыз сұрақ қойды. Сонда дейді пайғамбарымыздың жүзі қатты қызарып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның жүзінен ашудың несі белгісі көрінді. Пайғамбарымыз орнынан тұрып, егер қазір сендер менен не сұрасаңдар да бәріне жауап беремін деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам басқаша сөзбен айтты. Сонда Абдулла ибн Хузафа дейтін сахаба тұрып, мен ахиретте қайда боламын дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам сен тозақта боласың деп жауап берді. Сонда басқа бір кісі сұрады, менің әкем кім деп, сенің әкең пәленше деп оған да жауап қайтарды. Сонда Омар радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламнан осы ашудың белгісін байқап, радайна биллахи раббан ва бил исламе динан ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллам, яғни Раббымыз Алла болғанына, дініміз Ислам болғанына, елшіміз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам болғанына біз разымыз деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның жүзін қайтадан өзгеріп, өзінің несін қалпына қайтадан түсе бастады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның жүзінен жылулық сезінді. Білік туындататын сұрақтар. Білетін адамдарды дауға шақыру ниетімен сұрау, қорлау, оның білмейтін нәрсесін көрсетуде сұрақ қоюшы тарапынан әдепсіз қылық болып табылады. Сұрақ адал ниетпен пайдалы бір нәрсені білуге, дүниелік немесе діни істерде қалай әрекет етуге нұсқау алу мақсатында ғана қойылуы тиіс. Сұрақ сұралғанда да әртүрлі керек емес сұрақтарды сұрау, мысалға өзіне керек емес қиын мәселелердегі сұрақты сұрау. Ол адамға керек емес, ол адамға бастауыш намаздың сүннеттері, уәжіптері, парыздары, дәреттің парыздары осыларды сұрау. Ары қарай қиын мәселелерге жаңағындай өзі түсіне алмайтын мәселелерді сұрау, ол енді сұрақ сұраудың әдебіне жатпайды екен. Негізінде сауал жауап ұстаз бен шәкірттің арасында болады. Ұстаз сол бүткіл білімдерді меңгерген, жан жақты таныған өзін өзі, ғылымдарды меңгеріп, сол жаңағы шәкірттеріне жауап беруші. Шәкірттер арасында жаңағындай кең мәселедегі сұрақтар, намаз жайлы, ораза жайлы, қажылық жайлы, басқа да мәселелер жайлы сол ұстаздардан сұралғанда, ұстаздар сол жан жақты жауап беріп, шәкірттерге деген толыққанды жауап беріп, Құран аяттарымен, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадистерімен дәлелдеп, және сол ғұламаларымыздың көрсеткен фәтуаларын түсіндіріп, жан жақты түсіндіру ол ұстаздың бойындағы шәкіртке деген міндет екен. Мұса пайғамбар Тур тауына барып, жаңағы Алла тағаладан уахи алып, тікелей Аллахпен сөйлесіп, Аллахтың кітабын алған кезде, сол кезде олар бұзауға табынып кетеді. Жаңағы сол жердегі адамдар алтыннан бұзауды жасап, соған табына бастайды. Сонда осы оқиға Бақара сүресінде баяндалады. Мұса алейхиссалам келгенде Алла тағала оларға сиыр сойыңдар деп әмір етеді. Өйткені бұл Құранның бұл мағынасында, бұл тәпсірінде мынандай бір нәрсеге тоқталады. Сиырды сой деу арқылы олардың ширк қып қосып атқан бұзауын өлтіруді қалады дейді. Яғни тәпсірінің түсіндірмесінде осы мағына бар. Осы мағынаны сұрап жаңағы еврейлерге айтқан кезде, яғни сиырды сойыңдар деген кезде, олар түрлі-түрлі сұрақтар қойды. Сиырдың түрі қандай болу керек, бойы қандай болу керек, жаңағы ала болу керек па, мүйізі қандай болу керек деген сияқты құйтырқы сұрақтар қойды. Ал соңында сол сұрақтың нәтижесінде олар ол сиырды таба алмады. Яғни өздерін өздері қинап қойды. Сол сияқты сұрақты көбейту ол адам баласының өзінің жағдайын қиындады. Шариғатта айтылған нәрседің кең ауқымда қаралып тұрса, оған кең ауқымда жауап беріледі. Ал енді оны сұрай беріп, тәтпіштеп, ол адам өзіне қиын қылып, өзінің жағдайын қиындатып болады. Сондықтан көп сұрақ қоюдың өзі де дұрыс емес, өз адам баласы өзін қинау болып табылады. Сондай-ақ, ілім иесін қолайсыз уақытта мазалап сұрақ қою да дұрыс емес. Егер жауабын білу асығыс болмаса, сұрақты қолайлырақ уақытқа ауыстырған жөн. Сонымен қатар сұрақты сәлемнен бастау, сыпайы болу, әңгімелесушіге құрмет көрсету, дөрекілік сөздерден аулақ болу сияқты әдептілікті сақтау да мұсылман адамның көркем мінезінен.